Жаңа жылдық тілектер әскерде де орындалады. Оған ұлттық ұланда мерзімді әскери қызметін өтеп жүрген сарбаздар куә. Мереке қарсаңында бөлімшелерде арнайы сауалнама жүргізіліп, бас қолбасшысы генерал-майор Аңсаған Балтабеков жауынгерлердің 5 бірдей тілегін орындаған. Бозбала арманын бүкпесіз ашық жеткізгендердің бірі Александр Мирошин. Тараз қаласындағы 55-13 әскери бөлімнің әскери қызметшісі. Ол бұрын соңды ұшаққа мініп көрмегенін және көкке көтерілуді армандайтынын жазған. Көп ұзамай оның бұл тілегі орындалды. Сказали, новогоднюю военную мечту написать. Жаңа жылдық тілектерімізді жаздық, бірақ ол орындалады деп ойламадым. Бала кезімнен әскери ұшаққа отыруды қалаған едім, соны жаздым. Бүгін күтпеген жерден осылай арманыма жеттім. Өте бақыттымын. Игі іс жасағандарға шексіз алғысымды білдіремін. Алайда Александрдың жаңа жылдық қуанышы мұнымен аяқталған жоқ. Үйінен шырақта жүрген жас сарбаз анасымен қауышып тағы бір тосын сыйға кенелді. Дәл осылай бірнеше ұлттық ұландық сарбаздың арман тілегі шындыққа айналды. Әр өңірде борышын өтеп жүрген жастардың бірі бүкіл ротасына мерекелік көңіл-күй сыйлау үшін бір жәшік мандарин беруді сұраса, енді бірі отбасының суреті бейнеленген шынаяқты жаңа жылдық сый ретінде алғысы келген. Айдана Дүйсенбаева, Қыдыр Өтеш, Түркістан 24.